Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, сіздердің алдарыңызға келесі тақырыбымызды ұсынамыз. Тақырыбымыздың атауы менеджмент жүйесіндегі бақылау. Осы лекциямызда біздер келесі сұрақтарды қарастырамыз. Бірінші сұрақ: менеджмент жүйесіндегі реттеу мен бақылау, бақылау функциясының мәні мен мағынасы. Екінші сұрақ: бақылау процесі, бақылау процесінің кезеңдері, нормативтер мен стандарттарды жасау, бақылау жүйесіндегі экономикалық талдау, өзгерістерді бақылау, нәтижелерді берілген стандарттар салыстыру, түзетушілік іс-әрекеттер, ұйымның экономикалық әлеуетін анықтау. Және үшінші сұрағымыз: бақылау дағдарыстық жағдайлардың пайда болуын ескерту ретінде мүмкіндік ауытқулар масштабы. Енді бақылаудың негізгі анықтамасын берейік. Бақылау — бұл қызметке мониторинг жүргізу процесі. Бақылаудың келесі принциптері бар. Бірінші, бақылаудың басты принциптерінің бірі — ол тұтастай қамтылуы тиіс. Яғни бақылау тек менеджердің міндеті ғана емес, әрбір басшы өзінің міндеті ретінде бақылауды жүзеге асыруы тиіс. Екінші, ол басқару процесінің негізгі элементі болып табылады. Басқа барлық функцияларды одан бөлек қарастыруға болмайды. Үшінші, жан-жақтылық принципі. Тексеру барысында тек кемшіліктерді ашып қана қоймай, оны жою шараларын қарастыруды көздейді. Және төртіншісі, жүйелілік принципінде бақылауды күшейту үшін есептеу техникасын пайдалана отырып арнайы жүйе құрылады. Бақылаудың келесі түрлері бар. Біріншісі, алдын ала, екіншісі — ағымдық немесе күнделікті, және үшіншісі — қорытынды бақылау. Алдын ала бақылауда ережелер, процедуралар, жүріс-тұрыс белгіленіп жүзеге асырылады. Алдын ала бақылау үш салада — адамдар, материалдық және қаржы ресурстарына қатысты. Ағымдық бақылау немесе күнделікті бақылау жұмыс барысында іске асады. Мұндағы бақылау объектісі көбінесе бағыныштылар, ал жүзеге асырушы — тікелей басшы. Бағыныштының жұмысын үнемі тексеру, проблемалар мен ұсыныстарды талқылау жоспардан ауытқуға жол бермейді. Ағымдағы бақылауды жүзеге асыру үшін басшыға ақпараттар, яғни кері байланыс қажет. Қорытынды бақылаудың екі маңызды функциясы бар. Біріншісі, егер жоспарлауда қажетті ұқсас жұмыстарды алдағы уақытта атқару ұсынылған жағдайда, қорытынды бақылау басшыға ақпаратты ұйымдастыруға мүмкіндік береді. Және екінші функциясы — ол мотивацияға ықпал етеді. Егер ұйым басшысы мотивациялық көтермелеуді белгілі бір нәтижелік деңгеймен салыстыратын болса, онда әрине нақты қол жеткен нәтижені дәл әрі әділетті бағалау қажет. Бақылаудың келесі кезеңдері бар. Біріншісі, нақты нәтижелерді өлшеу. Екіншісі, қол жеткен нәтижені белгіленген стандартпен салыстыру. Және үшіншісі, бақылау жүйесінің реакциясы. Стандарттар — бұл спецификалық мақсаттарға, оларға қол жеткізу процесін өлшеуге болады. Келесі кесемізде бақылау процесінің жалпы сызбасы көрсетілген. Менеджер қалай өлшейді? Ол келесі сұрақтарға жауап береді. Жеке бақылау, статистикалық есептер, ауызша есептер және жазбаша есептер. Бақылаудың негізгі сфералары — бұл ұйым ресурстары, оған адам ресурстары, қаржы ресурстары, физикалық ресурстар және ақпараттық ресурстар жатады. Екіншісі, ұйымдастырушылық орта, оған ішкі орта және сыртқы орта жатады. Ішкі ортаға технологиялар, мәдениет, құрылым, ал сыртқы ортаға тұтынушылар, жеткізушілер, бәсекелестер жатады. Үшінші сфера — ұйым қызметінің нәтижелері, оған тауарлар мен қызметтер жатады. Және төртінші сферасы — ұйымдастырушылық және басқарушылық процестер, оған жоспарлау, мотивация және ұйымдастыру жатады. Бақылаудың функционалдық аймақтары — бұл операцияларды бақылау,
маркетингті бақылау, қаржылық бақылау және адам ресурстарын бақылау. Өлшеу проблемалары, сандық проблемалар, субъективті критерийлер және қымбат процесс. Өлшеу нәтижелерін беру, қызығушылықтарын қайшы емес жүйесі және бастапқы мәліметтердің қайталанатын көздері. Стандарттарды нәтижелермен салыстыру, екінші кезеңі. Бұған нәтижелер туралы ақпараттарды бағалау, нәтижелерді стандарттармен салыстыру және бақылаудың нәтижелері туралы ақпаратты тарату. Ақпараттың шынайылығын бағалау әдістері. Біріншісі, алдыңғы кезеңдердің осыған ұқсас ақпаратпен салыстыру, бірнеше тәуелсіз ақпарат көздерінен мәлімет алу және үшіншісі, әр түрлі көрсеткіштер арасындағы белгілі тәуелділіктерді қолдану, негізінде сараптамалық бақылау. Адамдардың іс-әрекеті. Бірінші, бақылауға негізделген мінез-құлық және алдын ала жоспарланған бақылау. Бақылау жүйесінің реакциясы. Үшінші кезеңі. Ешқандай әрекет қабылдамау, ауытқуларды жою және стандарттарды қайта қарастыру. Ақырғы және аралық мақсаттарды бақылау. Бірінші, ақырғыда аралықта мақсаттарға қол жеткізілді. Екіншісі, ақырғыда аралықта мақсаттарға қол жеткізілген жоқ. Үшіншісі, аралық мақсаттарға қол жеткізілді, ал ақырғы мақсаттарға қол жеткізілген жоқ. Және төртіншісі, ақырғы мақсаттарға қол жеткізілді, ал аралық мақсаттарға қол жеткізілген жоқ. Тиімді бақылау сипаттамалары. Ол дәлдік, өз уақытында болуы, үнемділігі, икемділігі, қарапайымдылығы мен түсініктілігі, маңызды критерийлер және стратегиялық сипатта болуы. Тиімді бақылау сипаттамалары. Критерийлердің комбинирлеуі, түзету бойынша әрекеттер және нәтижеге бағытталуы. Осымен біздің лекциямыз аяқталды. Тыңдағандарыңызға көп рахмет.